12 жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан Балаби бала бақшасында бүгін кішкентайлардан көрі ұстаздардың қарасы көп. Германия, Грузия, Украина, Польша, Ресей, Қырғызстан мен Өзбекстаннан келген мамандардың мақсаты ортақ. Балалар тәрбиесіндегі тың әдістерді талқылап, күнделікті тәжірибеге енгізу. Я изучала опыт в разных странах мира. Монтессори болашақтың әдісі, себебі баланың ой өрісін өсіруге орасан зор әсерін тигізеді. Сенімділікпен педагогиканың бұл түрі Қазақстанда қанат жайып келе жатқанын айталам. Әлемнің 24 елінде болдым. Барлығымен салыстырғанда мұндағы деңгей айтарлықтай өскен. Мамандар Монтессори әдісі ақыл ойының дамуында ақауы бар, ерекше күтімді қажет ететін балаларды тәрбиелеуде таптырмас тәсіл дейді. Жергілікті тәрбиешілер бұл тәжірибені көбіне тілекке шыққан бүлдіршіндерді тәрбиелеуде қолданады екен. Этот уникальный проект мы привезли с Москвы. Монтессори педагогтар бірлестігін құрған болатынбыз. Содан бері жыл санап педагогиканың бұл түрі елімізде қанат жайып өркендеп келеді. Оны тәжірибе жүзінде қолданатын мұғалімдердің де қатары артып жатыр. Өз кезегінде біз бұған дән ризамыз, себебі баланың бүгінгі тәрбиесі оның болашағын қалыптастырады. Шымкентте басталған конференция 12 тамызға дейін жалғасады. Шараға тек мамандар ғана емес, ата-аналар да қатыса алады.